петропавлда ұлы жеңістің жетпіс жылдығына арналған республикалық жеңіс қайырымдылық науқаны бастау алды өмір жолы жоба аясында дабыл түймесі орнатылған құрылғы арнайы соғыс ардагерлеріне табысталды афанасий васютин соғысқа солтүстік қазақстан облысынан жиырма жасында шақырылған польша германия маңындағы шайқаста байланысшы болған соғыстан кейін мұғалім болып қызмет жасайды что өм, собственно и товарищ жеңіс күні қарсаңында әріптесім балаларым мен немерелерім құттықтап жатыр олар барлыға мереке күні келіп менің соғыстағы оқиғаларымды тыңдайды сол үшін өте ризамын қазір 95 жастағы қария жалғыстырады. тұрады ардагерге 10 жылдан бері досы нина григорьева көмектесіп тамағын жасап келеді бодро любит он афанасий ет тағамдарын атады. үш мезгіл ыстық тағам пісіріп беремін әсіресе тауық етін жақсы көреді денсаулығы жақсы александр манин 1941 жылы күз айында не он 18 жасында соғыс алаңына аттанады соғыстан кейін темір жолшы болып қызмет атқарады бүгінде ардагердің жасы 91-де, ерен еңбегі үшін бірінші дәрежелі Лотан соғысы қызыл жұлдыз ордендары медальдармен марапатталған жеңістің 70 жылдығында ресейде үйімдастырлатын шеруге өңірімізден александр маниннің баратынында да өткен жөн вс no, жеңіс күні бұл өте ерекшегін барлыға бір жаңа нәрсе болып көрінеді барлыға бір бірін құттықтап қалуға тырысады аталмыш құрылғы телефон сияқты оның дабыл тетігін басқан уақытта 3 үш секунд ішінде оператор ақпаратты қабылдап жедел жәрдем жібереді науқан аясында петропавл қаласында тұрып жатқан 156 соғыс ардагеріне осындай дабыл құрылғылары табысталатын болады